Ал Жезқазғанда ұзақ уақыт үй кезегінде тұрған 60 отбасы баспаналы болды. Жаңа пәтерге ие болғандардың қатарында көпбалалы аналар, аз қамтылған отбасылар мен балалар үйінің түлектері бар. Толығырақ тілшіміздің материалында. Азамат Кенжетай 5 баланың әкесі. Кенжесін 2 күн бұрын ғана босанған келіншегі әлі перзентханада. Шаңырағы шаттыққа кенелген отбасы бұл үйді 10 жыл күткен. Қуаныштым, қуанышымда шек жоқ деймін ғой енді. Өзім жолдасым роддомда. Үй көңілден шықты, жақсы, бұйырғаны. Балалар несібесі ғой енді. Баспаналы болғандардың барлығы әлеуметтік санатқа жататын отбасылар, яғни асыраушысынан айырылған, аз қамтылған жанұялар. Стала на очереди, как неполная семья. Жалғыз басты анамын. Үй кезегіне 14 жыл бұрын тұрғанмын. Кеше пәтер аласыз деп қоңырау шалғанда қатты қуандым. Түні бойы ұйықтай алмадым. Қуанышымды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Жезқазғанда тұрғын үй құрылысы биыл қарқын алды. Жыл соңына дейін 60 мың шаршы метр баспана салынады. Олардың дені қаланың батыс бөлігінде бой көтермек. Жезқазған қаласы бүкіл Ұлытау өңірі дамуында жаңа тыныс алып жатыр. Мына жерде үлкен әлеуметтік және басқа да мәдени нысандар болады. Бұл жер қаланың болашақтың үлкен орталығы болады. Бүгінде облыс орталығында кезекте тұрғандар үшін тағы бірнеше көп қабатты үй салынып жатыр. Нәтижесінде 270 отбасыға пәтер кілті табысталмақ. Жалпы өңірде 5 мыңға тарта адам баспана кезегінде тұр. Оның 2 мыңы Жезқазған қаласының тұрғыны. Елдос Кәкенов, Нұрдәулет Аманкешев, хабар, Жезқазған.